Батыс Қазақстан облысының Бөкей Орда, Жаңақала және Ақжайық ауданының аумағында 20 шақты киік төлінің өлексесі табылды. Мамандардың айтуынша, бұған ауа райының күрт өзгеруі себеп. Яғни мереке күндерінен кейінгі жаңбырдан соң қайтадан аяз болды. Қар құрсанған дала бетіндегі қалың мұз қабатының кесірінен киіктердің жас төлдері тебіндей алмады. Қазір аталған үш ауданның әкімдігі мен өңірдегі аңшылық шаруашылықтары бірлесіп, киіктерді сақтап қалу шараларына кірісті. Қардың бетін техниканың көмегімен аршу арқылы киіктердің жайылуына жағдай жасалды. Күн өте ауа райы жылынып келе жатыр. Сондықтан дала жануарларының еш алаңсыз тебініп жайылуына мүмкіндік бар, дейді мамандар. Бір-екі күн өздерінде шаршап салдыққан төлдерін жаңа өздері ұстап қолда, сосын далалыққа жіберді. Қазіргі кезде Ақжайық ауданында Чапай жаңағы елді мекені жағына орталығының бір-екі шақырым аумақта қазір киіктер біздің инспекцияның инспекторларымен және ақтөбе өндіріс бірлестігі Орал филиалының инспекторымен қадағалауда ұстап отыр. Шөп даярлап жаңа рулондар шашқанда шөпке жақындамай тұр. Негізінен қамыстың арасына кіріп, сол жерде ықта, сол жерде тебінде жылқылардың соңынан жүр.